Достар, сендер 500 лайк жинап тастадыңдар, так что міне алдыңғы ивенттің екінші бөлімі. Алдын ала лайк басып қойыңдар. Да, ну, достар, қараңдар, жоп жоп сахур келе жатыр ғой мына жерде. Ай, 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 кеттік, аламыз жоп жоп сахурды. Достар, менде уже орын бітіп жатыр. Еще жаңа камераға түспей қалды. Маған каркер каркур түсті мына жерден. Каркер каркур. Каркер каркурды алып алдым мен, қараңдар, достар. Job application. Мына жерде каркер кар тұр, достар. Так, так, так. Вау, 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 не болып кетті, ема. Так, 80. Сен кесірің бұның бәрі. Десең, иә. Алесио қайтып. Сатам мен. Керек емес маған Алесио, достар. Менде нормальный брейнроттар бар, Алесиодан басқа. Мынау не алып кетті, а? Мынау қымбат заттардың өзіне алып кетіп жатыр ғой, мынау оңбаған. Мынау маған бере ма десек, мынау өзіне алып кетіп жатыр ғой. Бірдеңе ұрлап кетеміз ғой, достар. Е, подписчиктен бірдеңе ұрлап кетеміз. Так, не ұрлап кетуге болады, а? Не ұрлап кетуге болады, а? Екінші этажға көрейік. Админ лаки блок болса, мен аламын оны. Админ емес, қалай айтады аты? Не еді? Ай, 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 қатып кетті, ема. Фуф, қатып жатыр, достар. Ай, бый. Ауыр кетіп жатыр, мына ауыр кетіп жатыр кәдімгідей. Телефон қызылды уже. Помидор ұқсап. Достар, Удин не үшін тұр, мен сатып жіберейінші бұны, а? Бұны сатам. И Коко Фанто, Элефанто тоже сатам шығар. Өйткені қазір жақсырақ заттар түссе, онда мен айырылып қалатын боламын олардан. Так что мыналардың бәрін сатамыз. Так. Все, достар, менің базам енді таза болып қалды. Қазір енді нормаль заттар түссе, мен сразу сатып ала аламын. Леру леру ле деп ала бастым, иә. Алдыңғы видеода мен леру лерулеге қатты таң қалдым. Сендер маған бот деп жазғансыңдар. Ладно, леру лерулені алмайтын боламын. Since I spawned Los Tralalitos last time, мен Los Tralalitosты спавн еткеннен бері. Ема, достар, қараңдар, Los Tralalitos, ема, вау. Достар, қараңдар, Los Tralalitos, Los Tralalitos, Los Tralalitos, достар, не мынау енді, базар жоқ. It's raining tacos from out of the sky. Let's listen this OG banger. Banger. Жоқ, мен мынаны сатып аламын тезірек, өйткені қазір кетіп қалады. Так, не дейді жаңа? Менің каркер кар та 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 сахурымды ал и крафт жаса, жаңа жаса каркер сахур. А, каркер сахур да? Точно та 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 сахур ма? Жарайды, жарайды, жарайды. Қайда та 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 сахур, қайда? Вау, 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 не болып жатыр, достар? Қайда сенде та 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 сахур жоқ қой? А, бар екен, бар екен. Украсть, типа аламын қазір. Короче, менің подписчигім айт басыма назарға түсіп кетті. Короче, менің подписчигім айтып жатыр, мынау та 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 сахур мен каркер кар кар каркурды алып, е, не болып жатыр, блин, айтқызбады ғой маған, айтқызбай жатыр ғой маған, просто айтқызбай жатыр ғой. Қазір осыларды алатын болсам, короче, мен әдемі крафт жасай аламын. О, опа, кукуфанто элефанто, е, бірақ ол маған керек емес. Жалпы мына кокофанто элефанто керек емес. Қазір сендер комментарийда қарап отқан шығарсыздар: ема, мына кокофантоны элефантоны алмайды, бірдеңе, уже мықты болып кеткен деп. Жоқ, достар, өйткені менде орын жоқ, орын жоқ, түсінесіңдер ма? Если сендерге керек болса, өздерің алмадыңдар ма? О, все, каркер каркурды аламыз. Қалай крафт жасайды, мен білмеймін, достар, даже мен даже білмеймін. Ол неге маған айтып жатыр, мен білмесем не істейтінімді? Так, енді не істеймін мен? Ау, вау, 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 жай, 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 қоймады ғой, ема, бірақ так, так, блин. Так, достар, фьюз машинаның ішінде не бар? Ой, жарайды, бәрібір та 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 сатып жіберейік онда. Е. Фуф. Ну и каркер каркурды алып кетті онда. Давай, каркерді алып кетті. Ой, баскетбол деп, бәсе. Опа, бірдеңе басылды тағы. Мынау не? Краб. А, ата аламын ба? Все. This event will have a lot of flashing lights. Достар, сонда жаңағы a lot of болған жоқ па, не? Достар, короче, айтады, Вау, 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 админ, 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 кірме, кірме, кірме. Сэмми, Сэмми ғой мынау. Короче, айтып жатыр Сэмми. Қазір көптеген түрлі түсті заттар болады дейді, так что абайлаңдар деп жатыр. Жаңа сонда түрлі түсті болмады ма, не бәрі соншама? А, иә, болмады екен, достар, қараңдар, не болып жатқанын енді. Телефонға үру керек, әйтпесе қызып жарылып кетпесін, ё. Блин, осындай кезде компьютермен ойнағанда ғой рахат болатын еді да, е. Өзім терлеп кеттім мына. Мына телефонның ыстығынан терлеп жатырық қой, терлеп. Сіз үшін терлеп видео түсіріп жатырмын, так что лайк басыңдар, подписаться. Ё-моё, достар! Лаки блок. Пу, екі подряд лаки блок. Маған керек емес, по идее. По тағы лаки блок. Админ. Гол. Е, бірақ бұлар блок брейнрот емес қой, так что ала берейік. Тағы аламыз. Давайте үшеуін алайық, үшеуін ашып тастай аламыз ба екен, көреміз. Лаки блокты ашуға уақыт керек па? А, все, ready, ready, ready. Так, ого, дейді анау. А, достар, ема, мен зданияның басына ұшып жүрдім. Достар, менде, короче, қараңдар, қазір үш админ лаки блок бар. Қазір енді ашатын боламыз. Давайте открыть басамыз, бисмилля деп. Әдемі зат түссе екен, пожалуйста, давай. Екіншісін ашамыз, открыть, давай, резко, резко. Резко, резко ашып жібереміз. Және де не түсті? Лос Бомбинитос. Менде бар ғой ондай уже. Ладно. Және де үшіншісін ашайық енді. О, мынаның басында тако бар. Байқамай сатып жіберсең, иә, мал боласың. Давай, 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 нормально бірдеңе түс, давай. Қара, мынаны точно сатамын, мынау не мынау енді? Ап арзан. 1,7 миллион. Осыны қалдырайын, короче, мынаны сатып жіберемін мен. Керек па деймін, керек па? Өйткені маған керек емес бұл. Все, достар, қазір перерыв болып жатыр. Тағы да болса, қазір оралатын боламын. Давай. Короче, достар, болды, ивент бітті, міне қараңдар. Ештеңе спавн етпей жатыр, барлық мына барлық шумиха бітті, барлық шулау, енді ешкім шулап жатқан жоқ. Короче, достар, болды, енді соңын келтірейік, яғни итог. Бізде не бар? Бізде Лос Тралалалитас, ол менде болған сияқты и так. Тралалита Тралала. Инь-Янь Лос Бомбитос секундына 2,4 миллион теңге әкеледі. Қараңдар, Инь-Янь Куэсадило Крокодила секундына 22 миллион доллар. Алесио 701 мың доллар секундына, ол енді фигня какой-то. Дул, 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 достар, мықты, өте мықты. Траллел, тралла, Лавако, Сатурнита, Сатурна, және де Ля Кукарача, мына бала маған беріп қойды Ля Кукарачаны. Достар, мынау қалай еді, кім еді аты? Теодор, Теодор KZ мықты екен, достар. Комментарий жазыңдар, Теодор KZ, сен мықтысың деп. Содан кейін Джоб Джоб Сахур, Каркер Каркур, және де Пахрамат Матат. Сол, короче, достар, итог, бәрі осымен бітті. Мынау жазып жатыр, шкибиди туалет деп жатыр, білмеймін не деп жатқанын. Достар, леру леру ле, всякий болды, фигнялар кетіп жатыр, значит, ивент бітті деген сөз. Әлі удача максимальный деп тұрған сияқты, иә, қайда көрейік. Иә, удача максимальный деп тұр. Удача сервері максимум деп тұр. Но все равно, достар, қараңдар. Вообще нормально дым да түсіп жатқан жоқ. Секретный маған ең ұнағаны бүгін ол секретный лаки блоктар. Все, достар, давайте осымен екінші сериясы, яғни финалы осы ивенттің бітті. Мен осы видеоны екіге бөлемін ба деп ойлап отырмын, короче. И және де все, давайте, достар, осымен бітті видео. Видео ұнаса, лайк басыңдар, подписаться етіңдер, комментарий жазып кетіңдер, себебі ол менің каналымның өсуіне көмектеседі. Және де все, давайте, пока. Тағы осындай видео көргілерің келсе, онда осы видеоның астына 500 лайк жинап кетейік. Все, давайте, пока. Подписаться етіңдер обязательно.